Ауыл аманаты бағдарламасы Шалғайдағы елді мекендегі азаматтар үшін ыңғайлы жоба. Мемлекеттік бағдарлама ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді жан-жақты қолдауға, азық-түлік қауіпсіздігіне байланысты мәселелерді шешуге және азаматтардың өмір сапасын жақсартуға бағытталған. Туризмді дамыту бойынша жобаларда қолдау табады, ал Райымбек ауданындағы осы бағдарлама шеңберінде атқарылып жатқан жұмыстар келесі сюжетте. Райымбек ауданының Жамбыл ауылдық округінің тұрғыны Алия Құрманиязова туған жерінде туризмді дамытуды көздейді. Бұл шешімді жақын күндері қабылдапты. Алияның айтуынша, ол бұл идеяны жүзеге асыру үшін инвесторларды ұзақ уақыт бойы табалмаған. Содан жергілікті атқарушы органның өкілдерімен кеңесіп, ауыл аманаты мемлекеттік қолдау бағдарламасы туралы білген. Жеңілдетілген несие шарттарымен танысып, дереу іске кірісіпті. Осы туризм, болашақ туризмді дамыту үшін алып жатырмыз. 8 миллион 600 мың теңге алдым. Оған 10 бие, 4 ат сатып алдым. Сепараторым бар, май құртымды шығарам. Енді табиғатымызға келген кісілер тамсанып жатады. Табиғатымыз өте тамаша. Осы жерде қалай жолдасымен бас қосқалы осында тұрып келе жатырмын. 21 жыл болды тұрғаныма. Жақсы жер енді, өзіме ұнайды. Жақсы, жақсы. Келіңіздер, сауыма алышыңыздер, бие сауамыз, қымызымызды береміз, туристерді қабылдаймыз. Үй шаруашылығында жеке кәсіпкерге жұбайы мен балалар көмектеседі. Сонымен қатар жергілікті атқарушы органның басшылығы да ерекше қолдау көрсетеді. Мамандардың айтуынша ауданда кәсіпкерлік қызметті бастағысы келетіндер аз емес. Алайда бұл бағыттағы жұмыс кезек тәртібімен және дайын бизнес жоспармен жүргізіледі. Бұл кісілерге жаңағы жеке кәсібін бастауға, ауданнан жаңағы кәсіпкерін ашуға кәсіпкерлік бөлімі өз қолдауын көрсетуде, одан бөлек жаңағы жұмыспен қамту бөлімі арқылы жаңағы субсидияланатын жұмыс орындары бар, солармен қамтылатын болады алдағы уақытта. Қазір уақытта енді жұмыстарын бастап жатыр, қаражаттарын осы 24 жылдың басында алды. Өз жаңағы жеке кәсіпкер айта кеткендей бір киіз үй және жаңағы жеті биесін және жаңағы мерге табиғатымызды көріп тұрсыздар, тамаша жер. Сол жерде жаңағы атпен серуен жасатуға 4 жаңағы ат алды. Алия Құрманиязова ақшалай қаражатқа жаңа киіз үй сатып алған. Ол жайлы үйді 2,5 миллион теңгеге сатып алды. Кеткен қаражатын жақын күндері ақталатынына сенімді. Себебі расында да жазғы маусымда мұнда табиғат аясына демалуға келетін, таза сүт өнімдерін тұтынатын жергілікті тұрғындар мен туристер көбейеді. Айолым Жүрсінқызы, Жандос Назарбаев, Бекжан Кенжебай, Жетісу телерадио кешені, Райымбек ауданынан.